Олар әпкелі сіңілі үш қыз, үлкендері зағип. Адамдар құсап, мен де жаңағы мына жарық дүниені көргім келеді. Өзім көшеде, мысалы көшеге шыққанда өзім жүргім келеді. Сіңілдеріме үлкен қамқоршы, әпкесімін ғой, соларға қамқоршы болып, өзім бас көз болып, жаңағындай керекті оқуымды оқи алсам деймін. Әкелері тастап кеткен, ал аналары осыдан 6 ай бұрын өмірден өтті. Мамам кеткен жоқ, қатты қиналдым. Докторға да барамай қалдым. Апарып келетін адам жоқ дейді. Туысқандарымды айтыр, анаға айтам, мына айтам, қол бостар апарып келеді. Үш қыздың ары қарай тағдыры не болмақ? Нағашы ата әжесін алаңдататын осы сұрақ. Қай заманда екені белгісі, сағығыт есімде өлерге иті сығарға беті жоқ, сыңыры шыққан көкедей болды. Ол бірде аштықтан көзі қарайып, бас лауғын жаққа қаңғырып кете жатты. Айман, шайын қоя бер балама ойындайына. Шай. Мамасы өлгелі 6 ай болды. Августтың 7-сі күні қайтыс болған. Оған пенсиясын қысқартып қойды, мына қыз пенсияны ноябрьден бері қарай аламай қалды, неге бұтектен өтті де, содан бері мүмкін келмей қалды пенсиясы. Мен тек сол бір пенсиям мынан ғана отырды үйінен. Анам қайтқанда өте нашар күйде болдым. Қатты қайып, әлі күнге шейін қайғырып келе мамам қайтыс болғанына жаңағындай. Күнге, ешкімге білдірмей жаңағындай, кейде жылап та қаламын. Мамам есіме түсіп кетсе. Мамам қайтыс болған. Мамам барда мен ойлайтым. Көзім ашылмаса ашылмай ақ қойсын. Мамам бар ғой, мамам көмектеседі ғой. Мамам барда бүйтіп не алмайтынмын. Өйткені анам өзі жетектеп алып жүретін болған соң бүйтіп қиналмаған едім да. Мамам кеткен жоқ, қатты қиналдым. Докторға да барамай қалдым. Апарып келетін адам жоқ дейді. Туысқандарым айтыр, анаға айтам, мына айтам, қол бостар апарып келеді. Аналары қайтыс болды, әкелері бас тартты. Бірақ үш қыз арман мен үмітке, бақытты болашаққа деген сенімнен бас тартқан жоқ. Ал қартайған зейнеткер нағашы ата-әжелері жиендеріне көмектесу үшін қандай қарекет жасарын білмейді. Арма ағайын ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Айша бибі Жұмабай есімді бүгінгі кейіпкеріміздің жасы 18-де, бірінші топ мүгедегі, 2012 жылдан бері көз жанарынан айырылған. Айша бибі бізге өзі хабарласты, атасынан, нағашы атасынан әлеуметтік желілерден телефонымызды жазып алыпты, сонымен хабарласып өзінің жағдайын айтқан соң біз бейтарап қала алмадық, қол ұшымызды созып, бірге қарекет етіп көрсек дедік. Атасы келіп отыр, Заманбек Зияев. Қош келдіңіз, ағасы. Рахмет. Сіз нағашы атасысыз ғой? Нағашы атасы. Айша бибінің. Анасының әкесімін. Жас, кітап оқып беріп отырған кісі? Ол мен кемпірім ғой. Бәйбішеңіз? Бәйбішем. Жастарыңыз нешеге келді? Мен әзір 75-темін. 75-тесіз? Иә, кемпірім 72-де. 72-де? Иә. Зейнеткерсіздер? Зейнеткерміз. Айша бибінің анасы сонда сіздердің қыздарыңыз? 74-ші жылы туылған қызым. 74-ші жылы туылған қыздарыңыз? Иә, медакадемияның фармацевтикасын бітірген. Кәдімгі үлкен медициналық академияны бітірді ма сонда? Иә, медициналық, иә. Фармацевтикасын бітірді? Бітірген. Күйеуге шықты? Күйеуге шықты. Күйеуге шыққан жері жайсыз болды. Содан енді не керек? Үш қыз тапты. Үш қыз тапқаннан кейін өмшең қыз туасын деп қызымды шығарып жіберген қойдым тіліктерменен. Қашан? Бұл қай кезде? 2002-де. Онда бір? Біраз болып қалды. Біраз болып қалды ғой? Иә, біраз болып қалды. Онда көпте тұрмыс құрмаған ау, сол бір 8 жылдай тұрған шығар, 8-10 жыл. 4 жыл жаңа ғана енді күйеу боламын.
нағашы апасына ұл баба асырап алған ғой. Қыздар өншен қыз болғаны кейін. Асырап алған ұл мекен? Иә, асырап алған ұлы. Олардың қыздары енді кемпірдің дүниесі керек болды ма? Не керек? Ең алдыма бірінші қызым шығарды. Жаңа ек қызымынан. Одан кейін жаңағы олар келіп қалада өзінше жұмыс тауып, аптекада жұмыс істеп жүрген. Екі жылдан кейін күйеу артынан келді. Кемпірдің дүниесін бәрін жаңа қыздары алып. Енді әңгіме көп. Әңгіме көп. Ең бастысы, сіздің қызыңыз күйеуге шыққаннан кейін әйтеуір үш бала дүниеге келді. Үшінші қыз дүниеге келгеннен кейін күйеуі отказ беріп кетіп қалған ғой. Кетіп қалды. Иә. Міне, сол үш қыздың үлкені Айша бибі қазір 18-де. Айша бибінің өмірі жайлы сюжет кезер салайық. Неде мала семейкада тұратынбыз, далада қарап тұрған ем есіктің алдан шығып. Бір қыз келді, өне алайық деп жаңағыдай тесіп, үйтер жіберді. Құлап түстім, содан кейін есімді білмеймін, өз есімнен айырылып қалғам. Есім білмеймін, есім десем жаңағындай үйде жатыр екем. Апарып больницаға көрсету деген білмеген ғой енді ана күйеуі. Дер кезінде қаратылмаған. Содан 6 жасында сондай болған. Үш қыз жаңағы менің қолымда болды дедім ғой, әкелері тасып кеткен екен. Қызы больницада жатты 3 жылдай. Ең сонда нөлевойдан бастап 3-ші класта оқып жүрген уақытта бір күні атам мен көзім көрмейді, мұғалімдер доскадан көрмейсің деп айтты. Бүгін арыққа түсіп кеттім деді. Мектепте жаңағы жазу жазатын кезде жаңа тақтан көрмеймін жаңағындай. Уже тақтадағы жазулар көрінбей бастайды да. Алдына барып көріп жүрдім тақтан жазудың жазуды. Алдына барып тақтан көшеде де жаңағы арықтарды көрмей қаламын, кішкентай арықтарды. Алыстағы машиналарды көрмеймін. Сөйтіп жаңағы направление алдына глазный поликлиника бар ғой. Соған әкелдім. Жаңағы ойыр тексерді. Не қылды? Бізден көзде ештеңе жоқ деді. Направление жаңа дәуметке барып түсіңіздер деді. Баста бірдеңе болуы мүмкін жаңағындай. Жаңағы дәуметке бардық, ақшасын төлеп түстік. Сөйтіп не ақсақ жаңа браш айтады. Қорытынсына жаңа мида ісік бар дейді да. Сол ісік көздің қан тамырын қысып қалған дейді. Содан екі көз көрмей тұр дейді. Оң квотамен жаңағы Алматы или Астанаға барасыздар деді. 2008 жылы Астанаға апарды. Кім ақшалық нейрохирургия. Миының қақпағын ашып көргенде мидың ортасында екен дегенде қайтадан жауып ішіне сынып қойып қайтарып жіберген. Содан 2009 жылы январларда ма Алматыға онкологияға немеге барған. Қарауға барып бұл жерде жаңағы лучевой терапия алып келді ғой. Содан кейін ешқандай басқа ешқандай көрсеткен жоқ. Адамдар құсап мен де жаңағы мына жарық дүниені көргім келеді. Өзім көшеде мысалы көшеге шыққанда өзім жүргім келеді. Сіңілдеріме үлкен қамқоршы әпкесімін ғой. Соларға қамқоршы болып өзім бас көз болып жаңағындай керекті оқуымды оқи алсам деймін. Емін еркін көшеде жүре алсам деймін. Көзім көріп кетсе екен деймін. Екі мың сегізден ғой. 9 жыл болды көзім көрінбейтініне. Биыл 10 жыл болды ғой. 10 жыл болды. Өзі айтып отыр, ойнап жүріп құладым дейді. Пәтерде тұрған ғой. Иә. Енді ана әкесі селқос қарамаған ба, үшін қыздар болғаннан кейін. Негізі бөлек тұрып па еді өздері? Жоқ, квартирада әкесіменен тұрған. Жаңағы кемпірден кейін қызым мана қайтадан бас қосты ғой. 3-ші қыз 8 айлық еді сонда. Ал келгеннен кейін жаңағыдай ойнап жүрген уақытта жаңағы балдар итеріп жіберген. Оны мән бермеген ба, докторға да апармаған. Содан есінен танып қалған екен, әкесі келіп қайтадан су шашып ойнап кетіп жүрген білмеген екен. Содан дәрігерлерге апардыңыздар. Дәрігерлерге көздікі емес деді, мидікі деді. Миға Астанаға апардыңыздар. Атақты ақшылықтың өзі ота жасап көріпті. Сол уақытта нейрохирургияның жаңадан ашылған уақыты ғой. Иә. Ол уақытта енді қазіргідей дәрежеге жетпеген шығар. Содан мен ашып көргенде
қиын жерде екен деп қайтадан жауып қойған. Содан кейін ешқайда қаратқан жоқ. Содан кейін жаңағы лучевой терапияға келген, одан кейін еш жерге қаратқан жоқпыз. Қаратқан жоқсыздар, содан бері 10 жыл өтіп кетті. Иә. Тек күңгірт қана бір сәл-пәл ғана сәуле болуы мүмкін, әйтпесе көрмейді. Дұрыс қой? Иә. Көзілдірікке болмайды. Көзілдірікке болмайды. Көзілдірікке болмайды. Міне осындай жағдай, бірақ үмітсіз шайтан кейіпкеріміздің ертеңгі күннен үміті зор, көргісі келеді. Ешкімнің сүйемелдеуінсіз көшеде жүргісі келеді, білім алғысы келеді, әпкелерде қамқор болғысы келеді, бірақ бәріне кедергі көзінің алдындағы тұман, қараңғылық. Не істеу керек? Әрине, біз бірден емханаға бардық. Көрейік сюжетті. Кел, Айша бейбе. Саламатсың ба? Кел. Саламатсың. Отыр. Қалайсың, Айша бейбе? Жақсы. Қалай жағдайлағын? Басым ауырады, басым көп ауырып жүр. Басым көп ауырып жүр? Көзіне әсер етіп тұр, ең главный. Ең кейін развитиясы. Бойы кішкентай, 18 жасқа толғанмен вторичный гипогонадизм деген осложнениелары бар. Алматыда онкология институтында үлкен бір бөлімше бар, нейроонкология деген. Сол жақта сол жақтағылардың мамандарын кеңесін алу керек міндетті түрде. Ем қалай болады, бақылауда болады ма, әлі де ем жасауға болады ма деген. Қазіргі жағдайда нейрохирургтар кеңесін берген мына қызға операция бөлден жасауға болмайды деп, себебі денсаулығына кедергі келтіруге мүмкіншілік бар деген. Сол Шымкенттегі қалалық орталық, онкологиялық орталық, жаңа онколог дәрігерлер біз апардық, көрсеттік. Ол кісілер әзірге сондай тұжырым жасап отыр. Отыр жасауға болмайды, өйткені денсаулығына зиян келуі мүмкін дейді. Мүгедектік алды? Мүгедектік осы февралда шықты ғой. Осы биыл алды? Анау жастайынан... Жасында детский инвалид одан взрослый өтті де. Мүгедектікті әйтеуір алдыңыздар осы міне жақында. Бірақ анау қамқоршылық әлі рәсімделмеген. Рәсімделмегенде мен оны басынан айтайын. Осы қараша айының басында білім департаментіне бардым қалалыққа. Бүткіл құжаттардың бәрін дайындап апарып өткіздім. Өткізейін дедім, сөйтіп Нұрдәулет деген юрист Берқанұлы советтің, Берқанұлы соттың немесе басы жабылып қалды. Енді 20 декабрь күні әкеліп өткізесі деді. Содан 20 декабрь күні апарып, оған өткіздім. Содан ешқандай қозғалыс жоқ еді. Енді сіздер барған екен, анау орыстар лептіран олса дейді ғой, сен қозғалды. Жоқ, енді біз бармай-ақ қозғалу мүмкін шығар, әйтеуір қозғалды, әйтеуір жүре бастады. Солай ғой? Иә. Иә, бұл енді бүгін мен айтайын, соттың немесіне шақырды, ана опекунствоға дайындауға. Дайындауға шақырды? Бүгін естім. Yeah, бұл өте мәселе, өте маңызды мәселе, өйткені қыздардың анасы жоқ, әкесі бар болғанмен дәл қазір жоқ. Яғни қыздардың қамқорлыққа алу мәселесі қарастырылу керек. Қорғаншылық және қамқоршылық комиссиясының мамандарына бардық қазір. Соны көреміз. Кәмекке толмаған жасөспірімдердің әкесі Алпысбайдың Мұхит Жұмабаев шақыртылып тілдесу барысында кәмекке толмаған жасөспірімдердің әкесі Алпысбайдың Мұхит балдардың тәрбиесімен айналыспағандығын толыққанды мойындап, келешекте де айналысуға құқылы емес, мүдделі еместігін білдіріп, өзінің толыққанды балдарға қатысты ата-ана құқығын алып тастауына келісім беріп, арызын қалдырған болатын. Осы айтылған мәселе бойынша Шымкент қалалық білім бөлімі тарапынан
кәмелетке толмаған жасөспірімдердің әлеуметтік мәртебесін анықтау мақсатында оңтүстік қазақстан облысының кәмелетке толмағандар істері жөнінде мамандандырылған ауданаралық сотына талап арыз ұсынылды. Бүгінгі таңда осы талап арыз бойынша айтылған жайт қарастырылып жатыр. Қарамаған ма, алуы ма, болады ма, балама? Бұл қыздар 15 жылдан бері менің қолымда еді. Сонымен мен пока қарай аламын деп өзім сенемін енді. Алла білетті. Бәрімізді айтты. Аллаға сенген адамбыз ғой. Бұл апада айтылған жайттар бойынша әңгімелесу барысында анықталып отыр. Бұл апа айтуы бойынша денсаулық жағдайына ешқандай жәндегі кәмелетке толмаған жасөспірімге қорғаншылық белгілеуге тыйым салынатын ауру түрлерімен ауырмайтындығы анықталып отыр. Және де бұл кісінің бүгінгі таңда зейнет демалысында баспанамен қамтамасыз етілген. Айтылған жайт бойынша бұл кісіде ешқандай шектеу заң талабына сәйкес қойылмайды. Мүмкіншілік толыққанды жеткілікті бұл кісіде балаларды қарауға және де балалардың жас ерекшелігі ескеріле. Қазіргі таңда жас балалар 10-ға толған, 10-нан асып кеткен балалар бұл апаға толыққанды берілуге мүмкіншілік жеткілікті. Апа айтып қалды, бір 15 жылдай болды балалар бізде деді. Үш жыл үшеуі менің қолымда болды. Кейін ана қыздың көзі көрмейтін болған екен, үміт мектебінде облыс департаменттің білім басқармасына барып жүгіріп жүріп, Жанат Тәжиева деген қалалық білім департаментінің бастығына барып жүріп, зорға дегенде кіргізгем. Сол мектептен білім алып, қолөнер жасап жүрген, сол мектепте үйренген нәрселері. Қазір ана қамқоршылыққа байланысты енді қызыңыздың қайтқанына бір 6 ай болды. 6 ай болды. Енді ана екі қыз жастары нешеде? Біреуі 15-те, біреуі 12-ден 13-ке кетіп барады ғой. 13-ке кетіп барады. Оларға міндетті түрде қамқоршы болуы керек. Жаңа оңтүстік қазақстандық әріптесіңіз айтып қалды. Зейнет жасындағы адамдар да қамқоршы бола алады деді. Заңға бұл қаншалықты сай келеді? Енді мына бүгінгі мәселе бойынша нағызы нақтылап айтатын болсақ, бірінші бұл қамқоршы және қорғаншы дегеннің айырмашылығы не? Мен соны түсіндіре кетейін. Бұл жерде екеуі бір, екеуінің сөз айырмашылығы болғанмен екеуі былай бір мағына. Бірақ та жаңағы біздің қорғаншы ол жаңағы бала кәмелетке толғанға дейінгі жас балалар, кішкентай балалар. Соларға берілетін жаңағы заңды түрде жаңағы тағайындалатын адамды айтады. Ал енді кәмелеттік жасқа жаңа мына бала 18-ге толды деп отыр ғой. Енді мысалы кәмелеттік жасқа толғаннан ары қарайғы оның ары қарай мүмкіншілігі шектеулі болса, мына жаңағы қызымыздың көзі көрмейтін болғандықтан оған ары қарай да қамқоршы керек. Сондықтан кез келген адам жаңағы 18 кәмелеттік жасқа толғаннан кейінгі адамға уже қамқоршы тағайындалады. Енді бұл жерде заң бойынша ешқандай шектеу жоқ. Ол адам жасының жаңағы зейнетке шықсын, немесе одан да үлкен, мысалы зейнетке жетпеген адамдардың да кез келгенде заңда шектеу қойылмаған. Қорғаншы да бола алады, қамқоршы да қамқоршы да бола алады. Ал енді бұл жердегі сіздердің бір заң бойынша жеңілдіктері, сіздер ол қыздың туысқаны болып саналасыздар. Атасы, әжесі, әпкесі, ағасы барлығы заң бойынша ағаш туысқан болып есептеледі. Сондықтан бұлардың барлығы қамқоршы және қорғаншы болуға сіздердің толық құқықтарыңыз бар заң бойынша. Бұның бәрі біздің мына азаматтық жаңағы кодекспен реттеледі, азаматтық заңдармен, және де жаңағы неке және отбасы құқығымен де реттелетін заңдарда нақты айтылып жазылған. Сондықтан сіздер қазір міне көріп отырмыз, қадамды жасапсыздар, енді ары қарай бұл мәселе шешіледі, толығымен шешіледі. Өйткені заң бойынша ешқандай сіздерге кедергілер жоқ. Вот. Енді тағы менде бір түсініксіз мәселе болып отыр. Жаңа сіздер сотқа не үшін беріп жатсыздар? Жаңағы Алтай қайтыс болғаннан шешесі айта болғанның оның не соны мәселені анықтау үшін бе? Немесе ана әкелік құқығынан айыру мәселесі ме? Осы үшін не үшін сотқа жүгініп жүр? Мен соны түсінбедім. Жаңа база ашылмады. Верховный соттың базасы, жоғары соттың базасына қандай қатысы бар? Мен соны түсінбей отырмын. Сіздерге не жауап бұл? Бұл жердегі бір түсініспестік, менің жаңа қалалық білім департаментіне барғанымда олар, сіз бүткіл құжаттарды әкелесіз, сіздер сонда опекун боласыздар деп жаңағы Нұрдәулет деген жігіттің нұсқауы бойынша бүткіл қағаздарды дайындағанмын.
Меніңше, жоқ, әке, меніңше бұл жерде бар сотқа шағымданғандарыңыз әкесін әкелік құқықтан айыру ғой, сол үшін ғой. Жоқ, енді оған бір қамқор дайындалу керек қой. Жоқ, сотқа не үшін бердіңіздер? Сотқа берген уақытта жаңағы әкесінің құқығынан айыру. Иә, сол нәрсе. Дұрыс. Енді бұл жерде былай, әкелік құқығынан ол айыра беруге болады. Егер де әкесі заң бойынша, мысалы әкесі болып табылатын адам 3 айдан артық баласына ешқандай көмек көрсетілмеген жағдайда сіздердің мысалы оның толық құқығы бар әкелік құқығынан айыруға. Енді бұл жерде былай, сіздер қазір жаңағы қамқоршы немесе қорғаншылық жаңағы арналы тағандалғандан кейін сіздер ол баланың тек заң жүзінде кез келген жаңағы мәселелеріне көмектесу сіздердің толық құқықтарыңыз бар. Яғни сіздер соның ата-аналық рөлін атқарасыздар. Сіздердің де өздеріңіздің міндеттеріңіз бар баланың алдында. Одан және де құқықтарыңыз бар. Сондықтан сол баланың сіз ол әкесінің құқығынан әкелік құқығынан айырған күннің өзінде жаңағы енді ол 18-ге толып кетіп отыр. Ал 18-ге толмаған басқа балаларыңызға алимент талап етуге толық құқықтарыңыз бар. Сондықтан алиментке талап етіңіздер. Қазір бір баланың өзіне жұмыс жасамаған жағдайдың өзінде жоқ дегенде 30-35 мың теңге ақша төлейді. Бұған дейін енді үшінші қыз туа салысымен тастап кетті дедіңіздер ғой. 8 айлығында маған сода күйеу баланың екі туысқаны апарып, бір айдан кейін әкетеміз деді қайықтан. Содан кейін 12 келгенше біреу бар бас шыққан жоқ. Сол кезде алиментке арыз берген жоқсыздар ма? Алиментке арыз бермегенім себебі мен жаңағы қызым. Енді бұл шындық айтылатын болды ғой, енді айтпасақ болмайтын шығар. Қызым бытовой насилиенің кесірінен екінші группа инвалид болған. Ұрған, соққан? Иә. Екінші группа инвалид болған. Одан жаңағы бір жыл жаңағы жеке өзі реанимацияда жатты. Одан кейін одан шыққан кейін... Бір жыл жатты ма? Иә, одан кейін инфекционный больницаны туберкулезный больницаға ауыстырған. Одан кейін шығып енді сайрамдағы... Ондай күйеу баланы неғып сотта жібермедіңіз? Ой, мен бір жылдан кейін біліп отырмын ғой оны. Айтпаған? Айтпаған ғой, мына жаңағы көзі көрмеген қыз айтып жүр оны. Ата, осындай мамамды басын тұрмақ ауырды. Санаторияға барғанымда көке деді, мынау қызыңыз енді туберкулез болады деді. Бұда ешқандай туберкулез жоқ. Сіз бұны неврологияға барыңыз деді, неврологиядан психбольницаға апарды. Психбольницаға барған жерде, ол жерде жаңағыдай емделген екен, бір жылдан кейін қызым бұрынғы немесінде жүрді. Күйеу балаңыз қандай адам еді өзі басқа? Өзі жаңағы асырап алған ғой енді, нағашы апасы асырап алған, өзі түсірімі жоқ, өзінің шешімі жоқ та. Мен қараңыз, неге біздің редакторлар іздеді, сіздер неге кездестіргілеріңіз келмеді сонымен? Ол өзі келмеді. Шындығын айтайын, өзі келмеді. Мен деді, мен ақсам ұрсық баламын, бүйтіп баламын, бүйтіп баламын деп келмепті. Кемек па? Yeah. Негізі жаңа қорғаншылық және қамқоршылық кеңесіне де айтып отыр ғой, ол өзі балаларымды баға алмаймын, бағуға мүдделі емеспін деп өзі айтып отырған адам. Біз әйтпесе... Жоқ, ол дұрыс. Бағуға, ол өзінің жаңағы келісімін беріп отыр ғой, әкелік құқығынан айыру туралы. Ол енді келісімін берсін, бермесін, сот оны айырады. Өйткені ол баласына ешқандай қамқор жасап жатқан жоқ, баласына ешқандай көмек жасап жатқан жоқ. Менің білуімше, сіз қазір ауылда тұрып жатсыз. Иә. Апам қыздармен қалада отыр. Өйткені неге? Қыздарға қамқор болып отыр ғой енді. Иә, анау қыздарға қамқор болып жүр, өйткені қыздар. Мен келіп жаңа қыздардың сабағын бақылап тұрамын. Иә, қыздарды алып тұрамын мектептен. Жиналыстарына қатысып. Өйткені қыздарға тиімді емханасы бар, басқасы бар, мектебі бар. Сонымен апа пәтер жалдап отыр. Иә. Енді әзірге шешесі жоқ, әкесі бас тартқан қыздарға мемлекет тарапынан үй беріле ма, үйдің кезегіне қойыла ма деген мәселені бұл кісілерді де қызықтырған. Айша бибі де бізге хабарласқан кезінде осы мәселеге мән берген. Біз тұрғын үй бөлімшесіне бас соққан едік. Бұл қыздардың шешесі Зияева Балжан Заманбековна кезекке тұрған 18.06.2012 жылдан. Қазіргі таңда бұл кісінің кезегі толық емес отбасы ретінде тіркелген 1639-ды құрап отыр. Егер бұл кісі қайтыс болған болса, онда тұрғын үй қатынастар заң талаптарына сәйкес негіз пайда болған уақыттан, яғни шешесінің қайтыс болған уақыттан бұл қыздардың кезегін, жетімдердің кезегіне ауыстыруымызға болады. Егер шешесі 2017 жылы август айында қайтыс болған болса, сол моменттен бастап шешесінің кезегі қыздардың атына өтіп, бірақ жетімдер тізіміне тіркеледі.
Қызыңыз бұрын кезекте тұрған екен? Тұрған. Тұрған екен. Бізге мына тұрғын үй басқармасындағылар солай кеңес берді. Сізге де түсіндіріп айтқан шығар. Қыздарды сол анасының кезегіне қояды. Ол әлде қайда қазіргі қойғаннан гөрі әлде қайда алдыға жылжиды. Бірақ олардың жалғыз басты ана ретінде емес, жетім балалар ретінде бөлек кезекке қойылады. Негізі мамандардың айтуынша үш балалы ескеріліп, екі бөлме алуларына мүмкіндік бар. Бірақ оның қашан келетінін әзірге ол кісілер айта алмайды. Екі қыз туралы сұрамадым. Жастары 13-те және 15-те. 15-те. Аттары кім? Айман, Ұлжан. Денсаулықтары қалай? Жақсы. Екеуі де жақсы оқиды. 4-5-5-5-ке. Жиналыстарына қатыстым. Сол 46-шы мектепте оқиды үйлерінің қасында. Мектепте? Мектепте. Анау 13-ке келгенше мен қолымда оқыған 5-ші класқа дейін. Аналар қатысып оны екен, қалаға ата, үшеуміз бірге тұрайық. Бірге тұрайық деді. Бізді ажыратпаңыздар деді. Болды шырағым, отырыңдар. Мен сендерді құдай білмесем, мен бөле алмаймын деп. Басқа балаларыңыз бар ма сіздің? 4 бала, 2 қызым барады ғой, сон екінші қыз еді сол. Кетті ғой бұлардың анасы дүниеден. Басқа әйтеуір балалар бар ғой әйтеуір? Балалар бар. Құда қаласа, құда берген 23-нде беремін бар. Жақсы. Сіздер алаңдататыны осы жиендердің тағдыры. Осы үш қыздың тағдыры. Енді қызымнан қалған аманат қой бұлар. Иә, Айман мен Ұлжан жақсы, мектептері жақсы. Барып жүр, денсаулықтары да дұрыс. Енді әсіресе ерекше алаңдататыны атасы мен апасы бұл Айша Бибінің тағдыры. Иә, көзі өз алдына. Екіншіден жаңа дәрігер айтып кетті, қосымша себептермен бойының өспей қалуына, дұрыс дамымауына да бір кедергісін келтіріп отыр. Бірақ Айша Бибі ақылы, санасы, ойы бәрі қалыпты, терең. Ол қарап отырмасам дейді, үйде де онысы қарап отырмайды әр нәрсені жасап. Мен бір 18-ге толдым ғой, жұмысқа орналассам, жұмыс істесем деген ойында айтып қалды. Біз содан кейін жұмыспен қамту орталығына бардық. Мүмкін сол жерде бір Айша Бибіге ыңғайлы, тиімді жұмыс табылар деген оймен. Экранға зер салыңыздар. Шымкент қалалық жұмыспен қамту орталығына тіркелесіз, тиісті құжаттарыңызды тіркелесіз. Жаңа өзіңіз айтып отырсыз ба, әлеуметтік бейімдеу ИПР-ім бар деп отырсыз, сол ИПР-іңізге сәйкес сізді оқуға жолдауға мүмкіндік бар. Қазір кезде сіз Шымкент жұмыспен қамту орталығына жұмыссыз болып тіркеліңіз, одан оқу енді басталып жоспарланып, жұмыс сізді оқуға жібереді. Сізге енді танылу керек. Оқуға мамандық алуға немесе бастау бизнес жобасын оқып, шағын несие алып, өз ісімді ары қарай ашуға деп. Соған сіз ойланып, жұмыспен қамту орталығына ойыңызды айтасыз. Сол бойынша сізге жолдама береді. Мамандық алу жағын ойлап отырмын. Неге қарағанда? Бизнеске қарағанда білмем, жақсылап толық меңгеріп алайын деп отырсыз. Толық меңгеріп алған дұрыс сияқты. Бірінші онда сіз жақсылап мамандығыңызды алып алыңыз, практика жүзінде, теория жүзінде полный оқып алыңыз. Содан кейін сізге шағын несие алуға қаржы ұйымдарынан мына азаматымыз дайын, біздің осыған деп әкімдік болып біз болып көмектесуге мүмкіндіктер бар. Айша Бибінің қолынан бәрі келеді ау дейме? Біз аталығымыз, атамызда біз осы қолөнері анамынау дамыған ғой. Не жасай алады? Менің өзім 25 жыл прораб болып істегенмін. Сурет саламын, ана қыздарымды үйретіп жатырмын, немерелерімді. Айша Бибі не жасай алады? Айша Бибі қолөнері бар, жаңағы моншақтан әр нәрсе тоқиды. Жаңағы газетті немене қылып қолөнердің қолмен сезіп жасайды ғой бәрін. Үміт мектебінде үйреткен нәрселерді істеп жатыр. Бірақ мен қалай жұмыс істей алады екен, қалай алып кетеді алады екен деп бір уайымдап тұрмын. Бар ма сізде сондай уайым? Менде уайым жоқ, бірақ талапты. Талапты? Талапты. Алып кетеді? Алып кетеді. Яғни сіз сенесіз? Сенемін мен оған. Сенесіз. Денсаулығы... Қалған істі тындырмай қоймайды негізі. Денсаулығы қалай болады екен деген... Сол денсаулығы бұны алаңдап тұрған. Иә, ол да нәрсе бар. Бірақ мейлі қандай адам жағдайда болмасын, денсаулығы қандай болмасын, иә, оны
алдыға итермелейтін, оны адам қатарына қосатын ол бір нәрсе бар. Мүмкін екі нәрсе, ол арман мен еңбек. Егер ол армандамай, мен осылай аурумын, түкістемеймін деп жылап отыра берсе, мүмкін іштеңе өзгермес еді. Ол еңбекте, еңбек еткісі келмесе, менің жәрдемақым бар ғой мүгедектік, соны алып отыра берем десе, мүмкін іштеңе өзгермейді. Қайта Айша бибінің осы талабының өзі қуантарлық нәрсе. Иә, Айша бибінің арманы бар. Ол қандай арман? Өз аузынан тыңдайық. 4 жылдан бері қолөнер жасаумен айланысамын. Мектептегі мұғалімім бәрін өзі үйреткен, басынан бастап, нанын былай жасайсың, мына шетін былай жасайсың деп. Газеттен жасаймыз, ойыншақтан жасаймыз қолөнерлер. Құдай қаласа көзім ашылып кетсе, үлкен дизайнер болғым келеді. Курстар бар екен, соны оқып жаңағы тігінмен айналыссам деймін. Осы сіңілдерімнің де үлкен оқу орнына түсіп, осылар көзім ашылса, осыларға қамқоршы болып, ана орнына, әке орнына, енді үлкендерім емін ғой, алдыңғы дөңгелек қайда барса, артқы дөңгелек сонда барады дейді ғой. Осы екі сіңілімнің маған қарап өсіп, үлкен мамандығы иелері болғанын қалаймын. Алған беттен таймаймын, қанша жығылсам да, сүрінсем де, қайта тұрып, еңбектенуге тұрсам. Иә, дизайнер болғысы келеді, екі сіңілісіне қамқор болғысы келеді, оқытқысы келеді оларды. Осындай біздің кейіпкер, оны ортаға шақыратын кезде жеткен сияқты, Айша бибі бүгін қарекетке қонаққа келді. Жүре ғой, Айша. Жүре ғой. Мынау заттарыңды алып келгенсің ба? Жүре ғой. Қазір ақырындап абайла. Мына жерде оң жаққа қарай отырамыз, шығамыз, көтерілесің, аяғымен көтерілесің. Көреміз ба жасағандарыңды? Мынау сөмке. Иә. Жазда ұстауға болады, көшелерге, жаңа тойға ұстап баруға болады. Сөмке ыңғайлы. Мынау бір нәрсе құты. Не саласың бұған? Бұл құмыра, гүл саласың. А, гүл саласың ба? Искусственный гүл саласың. Мынау не нәрсе? Мынау ашылам. Мынау не? Бұл шкатулка, бижутерия, жаңа ине жіп. Ашылады, ашылады міне. Ішіне сақтап қояды. Мынау не? Бұл конфетница. Конфет сақ қойса болады. Конфет салса бола ма? Иә. Мынау? Ине жіп бар деген сақ қойға. Сол осының пары ғой. Мынау қызықтырды. Бағана жаңа біз бейнеден көрдік. Бұлар мойыншақтан жасалғандар. Бейнеден көрдік. Мынау? Велик. А, велик, велосипед. Газеттен жасалған велосипед. Газеттен? Иә. Газеттен осындай велосипед жасадың ба? Иә. Мына жерге тұра тұрсыншы өзі. Біздің режиссер алып түсіреді осы жерде. Газеттен жасадың ба сонда мынаның бәрін? Иә, иә. Мыналар моншақтан жаңағы газеттен жасалған. Мына жердегі апаларыңыз. Мектептерге, садиктерге сұрап жатады. Апаларыңыз сатып аламыз деп отыр. Сатып кетесің ба бәрін? Жарайды, алса сатайын. Алса сатасың ба? Қаншадан сатасың? Мына моншақтар қымбат болады. Бағасы 2000-нан, 2500-нан. 2000-2500 мың? Иә, еңбегім бар оның үстіне. Бұлар құмыралар үшін болады. 2500 мың түктен емес қой, осы шыққан соң қазір сауда жасаймын, жарай ма? Мен осы жерден біраз дүниені сатып жіберейін. Сөмкең қаншада сөмке? Сөмкем ба? Бұл да сол 3500-4000-ға барады. Сен тым өте төмен айтпасаңшы, жоғары айта бер. Содан кейін біз түсіреміз, содан кейін саудаласамыз. Жарай ма? Сен ол бірден төменгі сен үшін ол... Иә, түсіріп аламыз дейді апалар айтады. Біз зейнеткерміз деп шығатынын қайтесің қазір ол кісілердің бәрі. Жарайды. Жарай ма? Иә. Моншақ қымбат, сол моншақ табылу қиын да, моншақ қымбат. Соны ана Үміт үйінде үйретті ма сені? Иә, еңбектен беретін апайым Назарова Анар деген апай. Иә. Өзі бірінші осын жасаудан үйрендік, осындай құмыра жасаудан. Иә. Нанша моншақ кіргізесің, нанша моншақ. Апай түсінбей жатырмын десем. Нанша кіргізесің, нанша моншақ деп өзі бірден. Жақсы апай екен. Иә. Шайнектің астына қоятын неде жасауға болады, сонда үйретті. Кейін ары қарай өзімде талант болды. Наны конфетницаны өзім ойлап таптым. Өзің ойлап таптың? Иә. Наны шкатулканы бір көргеннен қағып алдым да, істей бердім. Ана газеттен жасаған велик. Оны апай үйретті. Үйретті, керемет екен. Нанды сол бір көргеннен істей бердім. Бір көргеннен істей бердің. Газетті ширатып, неғып, жұмысы көп ол великтің. Газетті ширатасың. Оны тоқисың, тоққансың, краскілейсің, сәндейсің. Оңай дүние емес. Қолыңға жалып бүйтер.
өзіне лайық қиындығы бар. Көз қалай, қазір қалай көріп тұр? Жарықты сезеді, сол көзім сәл көреді де, сол жарықты адамдардың қимылдап жүргенін бірақ анық көрмеймін. Анық көрмейсің, бұңғырап тұрады. Иә. Кішкентай кезінде бәрін көріп пе? Көрген, жақсы көрген. Алыстан да, жақыннан да көрген 9 жасқа дейін. 9 жастан бастап көрмей қалдым. Жайлап-жайлап көрмей қалдым. Бой қай кезден бастап өспеді? Сол 10 жастан бастап, осы көрмей қалғаннан бері бойымда өспей қалды ғой. Дәрігерлер не дейді? Осы ісіктен дейді, сол ісік не ақып тұрады дейді, бойытта не ақып ұстап тұрған содан дейді. Қашан соңғы рет дәрігерге бардың? Жақында барып келдім дәрігерге, онкологта болдым, невропатологта болдым. Не қыл дейді? Онколог айтады, біздің қолда тұрған ештеңе жоқ, жаңағы Астанада профессор бар Ақшолақ дейді, сол кісінің консультациясы керек. Сол кісіге бару керек дейді, сол жасайтын болса өз жасайды, жасаймаса шетелден мамандар шақырады дейді. Біз шымкенттіктердің қолынан келмейді дейді ме? Келмейді дейді, біз жасаймаймыз деп отыр. Қалай, екі сіңлің қалай? Жақсы, олар. Айтқан тіліңді ала ма? Ұрсып-ұрсып аламын, тыңдамай жүр. Ұрсып аласың ба? Иә. Олар кім боламыз дейді, қолдарынан бірдеңе келе ма, мынаны жасай ала ма, сен жасаған дүниелерді? Өзімнен кейінгі сіңілім доктор болсам дейді, дәрігер болсам дейді, дәрігер болғым келеді дейді. Одан кейінгі сіңілім сол дизайнер болғысы келеді онда. Мен осындай заттарға құмар, сурет жақсы салады. Дизайнер боламын дейді. Ол да құмар, иә? Жақсы дейді ол да. Сондай нелерге жақсы. Айтқан тіліңді алады, алмаса ұрсып аласың. Ондай болып тұрады. Басқа үйде не істейсің? Осылардың бәрін жасайсың? Иә, үйде қолөнер жасаймын, жаңағы кітап оқимын. Үйде жинаймын, үй тірлігіне көмектесемін. Көмектесесің? Иә. Көбін өзімнен кейінгі сіңілім жасайды. Енді оған да бір өзіне қарап отырмаймын ғой. Өзім мен де көмектесемін сабаққа кеткен кезде. Дәрігерлер айтады, көзің жақсы, мәселе көзде емес дейді. Мәселе сол мида дейді. Баста болып тұр, иә. Баста дейді. Көзім тынық дейді. Жаңа жұмыспен қамту орталығында бардың ғой? Иә, бардым. Не жұмыс істегің келеді? Тігінші болғым келеді, жаңағы осы қолөнерді ары қарай дамытсам деймін. Оны қазір ана көзің жетпесе қиын болады ғой ол. Мен ұстап істеп алып, мен ине өткізе беремін. Өткізе бересің? Иә, ине сабақтай беремін жіпті өзім. Мына көзі жарқырап тұрған қыздардың өзі сол ине сабақтай алмайды қазір көзі? Ине сабақтай беремін өзім. Иә. Сол ұстап сипап арқылы жасай беремін бұл, үйреніп қалған. Өйткені қолың өте сезімтал. Өзі Құдай да сондай шебер, адамның бір көру қабілеті немесе алатын болса. Көзбен көрмесем де қолмен көремін. Иә, басқа қабілеттерін дамытып жібереді, солай ғой? Иә. Адамдарды да сезесің, сөзінен, қимылынан. Дауысынан біліп қоямын. Дауысынан біліп қоясың. Не алаңдатады қазір сені? Көз мәселесі болып тұр. Көз, иә? Ең үлкен мәселе. Шымкенттің дәрігерлері қайда бар деді? Астанаға бар деп жатыр олар да. Неге Астанаға бара бер дейді қайта қайта? Өздерінің қолынан келмейді ғой. Солай ма? Ақшолов жаңа профессор. Мүмкін алматылық дәрігерлердің қолынан келеді. Алматыға да келдім. Осы жерде ғалым дейтін ағаңын шақырдық, медицина ғылымдарының докторы, профессор ағаң, мынау қазақ онкология және радиология институтының бас және мойын істері бөлімінің ғылыми қызметкері. Ғалым аға, сіз танысып шықтыңыз ба? Бұрынғы документтеріне қарасақ, бұл қызымыз осыдан 10 жасында біздің институтта болып сәулемен ем алған көрінеді. Сәулемен ем алған кезде оның көп... Ол кездесінде ме? Иә. Алматыда ем алған? Иә. Сәулемен ем алып, оның нәтижесі жақсы болды. Көз көру де дұрысталған көрінеді. Өзінің айтқан сөзіне қойса, бірақ кейін кезде соңғы 2-3 жылда көз көру нәтижесі қиындап барады. Оның диагнозы краниофарингома деген диагноз қойған болатын. Сол байланысты кеше біз өзіміздің нейрохирургтарымыз бар, басқа радиологтарымыз бар, сонымен бірге шақырып ақылдасып, бұрын өзі айтып отыр, осыдан 10 жасында ма әлгі Астанада болып тексерілген кезде, Астанада болып нейрохирург орталығы тексерілген кезде, олар биопсия деген ана ісіктің түрін білетін анализ алатын бар, етті алып тексеру керек. Ондай кезде мүмкіндік болған жоқ. Олар тексеріп айтып, біздің институтқа жіберіңдер, біздің сәуле қойып емдеді, жағдайы дұрысталды, естіңіз кейінгіз асқанына байланысты. Жаңағы медицина саласының кейін кезде жетістері көп, соны біздің нейрохирургтар ақылдасып ойланып келіп, біздің Астанадағы тұратын нейрохирург орталықтың мүмкіндігі өте жоғары. Біз осы қызымызды сол Астанаға жіберіп,
жаңағы ауыратын, мида ауыратын орнынан мүмкіндік болса кішкене түйін алып тексеріп соның нәтижесіне қарап сосын ары қарай емді ойланамыз деп келіскен болатынбыз. Кеше айттық, олар бізді түсінді. Енді тезірек Астанаға барып тексерілсе дұрыс болар еді. Ол үшін квота алу керек жергілікті жерден. Жергілікті жерден квота алу керек. Созылып кетпей ма? Созылып кетпей ма? Не істеу керек екен? Негізінде алдымен олар барып көрінгені дұрыс, Астанаға барып көрініп. Бірінші Астанаға барып көріну керек. Негізі көп созылмайды. Көп созылмайды. Бірінші Астанаға барып көрініп, егер олар ол кісілер квота алып бізге келіңдер десе, содан кейін сонда барады. Сонда барып тексеріледі алдыменен. Тексеріліп, қазіргі жағдайда диагноз қойылды, соған байланысты ем қолданылады. Соған байланысты. Біз мына психолог ағаңды шақырғанбыз, Ермек Нұрым дейтін. Осы Назарбаев зияткерлік мектебінде дарынды балаларға психологиялық кеңес беретін ағаң отыр осы жерде. Мүмкін сенімен бір сөйлесіп өзінің сұрақтары бар шығар. Иә. Иә. Кеңесін. Кеңесі бар шығар, иә. Өте жақсы, мына қарындасыма қарап отырып қазір өзінің болашаққа деген сенімі мол екенін бұл өте қуантатын жағдай. Өйткені дәл осы жастағы қыздардың да кейбірін байқаймыз. Мысалы, оның ертеңгі күнін не істеймін, анау жоқ, мынау жоқ деген сияқты көп алдына өз мәселелерін қоя беретін болады. Бірақ енді Айша бибі жаңағы сюжеттің басында көргендей, анамды көп ойлаймын деген сияқты, өмірді көп ойлаймын деген сияқты осындай мәселелерді адам неғұрлым өзінің ойына осындай нәрсені көп ала берген сайын сені алдыға талпынуға кішкене кедергілер келтіруі мүмкін. Айша бибі, біз білесің ба? Егер барынша, енді бұл тағдыр ғой, Айша бибі, сен түсінуің керексің, бұл тағдыр. Енді анаң қуану үшін қуанатын жақсы іс істерсең, ол өте жақсы болатын еді. Оны жаңағы анаңды ойлай бергенмен, ол сенің ешқандай жақсы бір жетістікке әкеледі дегенге мен көп ойламаймын негізінде. Егер сен өзіңді наоборот сол анаңды, анамның мен осындай жақсы қыз болып өсетініңді, өзің осы қарындастарыма қамқоршы болатыныңа сенімді болып, жақсы ой ойлауға саған кеңес беретін едім. Екінші, мына психологияда жақсы нәрсе бар. Егер адам жақсы ой ойлаған сайын, немесе жаңағы бір психологияда тағы бір методика дейміз ғой, бір әдіс бар. Осы Құдай бұйыртса жаңа Астанаға барып емделейін деп жатсың, енді осы Астанаға барғанға емделгенге дейін осы жерде барлықтарына айтса кеңес болады. Бір 100 қадам деген сияқты, қазір болмаса 100 күн деген сияқты өзің күнделікті сол күнделікті осы бір күнде қандай жақсы істедің, ертең күні мен бұндай жастыққа жетемін, ол күні ары қарай тағы жетістікке жете беремін деген сияқты өзің алдыңа көп мақсаттар қоя беретін болсаң, сен ертең тура сол 100-ші күнгі мақсатыңа жетесің. Мысалға сен жаңағы көзім операция сәтті болсын деп ойлайтын болсаң, соға дейін сен қандай жақсы қадамдар жасап жатырсың. Осы мәселелерді өзіңе күнделікті бір жақсы бір қадам жасайтын болсаң, мен бүгін дәрімді қабылдадым, мен бүгін мына адаммен жақсы сөйлестім, мен бүгін мынандай нәрсе ойладым деген сияқты, мен бүгін өзіме көз алдыма жақсы нәрселерді елестеттім деген сияқты. Егер де қаншалықты өзіңе жақсы көп нәрселерді елестете беретін болсаң, сен міндетті түрде сол жақсылыққа жетесің. Неғұрлым сен өзіңнің аураңды, жаңағы өзіңнің ойыңды бәрін жақсылыққа қарай итермелеп жүретін болсаң, сенің айналаңа да сондай адамдар жиналатын болады. Құдайға шүкір, сіз жалғыз емессіз, артыңызда ана сіңілілеріңіз бар. Ол сіңілілеріңіз ертен сіздің бір жағыңыздан шығады. Біреу 13 жаста екен, біреу 15 жаста екен. Олар ертен ақ өседі. Сондықтан солар сізді бір жағынан қолға ұстап болады. Үшеулеп ертен анаңыздың жетпеген арманына сіздер жетесіздер, соны іске асырасыздар. Енді Алла қаласа міне уже іске асып жатыр. Жаңағы ата апаларың қамқоршы болайын деп жатыр. Одан кейін ол міне құжат шешіліп жатыр екен. Одан кейін мемлекет тарапынан сіздерге міне кезекте тұра кесер үй беріледі. Сол үйде бірге тұрасыздар. Сондықтан жаңа жақсы-жақсы алдыға армандарды іске асыруға жұмыс жасасаңыз, өзіңізді өзіңіз жігерлендіріңіз. Сонда бәріне қол жеткізеді. Мына міне басы міне. Қазір барлығымыз екі есе бағаға сатып аламыз. Сонда сізге көмек болады. Ары қарай қайтадан арқалап жүрмейсің. Мына заттарыңыздың бәріміз осы жерде сатып аламыз әрқайсымыз. Рахмет. Сол басы болады сіздің бизнесіңіздің. Сосын сол ақшамен ары қарай моншақ сатып аласыз. Ол моншақтан осындайдан тағы да сүйт бизнесіңіз бүгіннен басталады деген. Сөйтіп Назым Қарпықова әпкең сияқты үлкен дизайнерлік компанияң болады. Үлкен мынау эстраданың жұлдыздары саған барып киінеді. Бір көйлегің қанша тұрады сол кезде білесің ба? 1 миллион теңге тұрады. Сіздер ма? Кішкене ауырып қалып едім. Ештеңе етпейді. Айша,
менің саған айтарым, ешқашанда мұңайма, саған қажымас қайрат тілеймін. Бар ойланған армандарың алға орындала берсін. Мына керемет дүниелерді үлкен кісілер де, менің мұқты жұмысшыларым да жасай алмайды. Сен үлкен талант иегерісің. Менің айтарым, ең алдымен денсаулық. Денсаулығыңды Құдай берсе, бәрі жақсы болсын сенде. Ешқашанда мұңайма, тек қана осылай жазылам, қолымнан бәрі келеді деп, тек қана жақсы оймен ғана жүре бер. Рахмет. Рахмет. Назым әпкен өзі қатты құмауратып ауырып қап, сол ауырып қаса да сен келеді дегенді естіп, бүкіл ауырғанына қарамай, жұмысын ысырып қойып, арнайы келді. Саған кішкентай ғана бір сыйлығы бар. Соны, соны табыстасын. Мәдина Сәдуақасова деген әншілерді білесің бе? Иә, иә. Былай, сол кісілерді киіндіретін әпкен бүгісі. Саған қазір әкелген сыйлығын береді. Рахмет. Рахмет әпше сізге. Мынау керемет әдемі көйлек. Иә, ететі болса, тура саған керемет болады. Италиядан алып келген мата. Тұршы, жай ғана түрге көрсесін. Жай ғана көресіз кедірмен, иә. Міне, мынау саған күшті. Рахмет әпшесіне. Керемет, Италиядан әкелінген мата. Әдемі екен. Рахмет әпше. Мына қыздардың бәрі қызық болды. Мынау бір күшті куртка. Мынау бір күшті куртка. Жұлдызшасы бар. Иә. О, күшті екен әпше. Иә. Киіп көресің. Иә. Куртка. Иә. Киіп көр, киіп көр. Киіп көр. Киіп көр. Рахмет, әдемі екен әпше. Сен әтейлеп өссін, бойы өссін деген ниетпен үлкенде қып алып келді. Әйтпесе, мына курткам тым әдемі. Осы өсіп кетсе, мынау кішкентай болып қалады деп жүрмесін дейді. Рахмет әпше. Рахмет. Айша, сенің анаңның ең үлкен арманы не еді? Анамның ең үлкен арманы менің көзім ашылып кетсе екен дейтін. Осы қызым қиналмай, емін еркін жүре алса деген деп. Анам ойлайтын сол еді. Сол еді? Мен ойлап, мамам байғыз кетті ғой енді. Мен ойлау мен ақша шаған жар. Енді сенің арманың, анаңның арманы? Иә. Меніңше, сен үшін бұл өмірдегі ең үлкен жетістік, меніңше, анаңның арманын орындау шарты. Иә, ең үлкен. Жетістікте алға қойған мақсатым да, арманым да сол. Анамның арманын орындасам деймін. Жаңа өзім қалаған мамамды тесіп алсам деймін. Біздің мына жерде лет экран тұр, үлкен экран тұр. Сонда тақырыпты былай қойдық. Шырағын жағып үміттің деген. Бұл өмірде адамда көп нәрседен айырылып қалуы мүмкін. Бірақ айырылмайтын нәрселер бұл үміт, арман, сенім. Үмітің бар. Иә? Yeah? Оның шырағын ешқашан өшірмейсің. Арманың асқақ. Иә? Yeah? Иә. Yeah. Оған жетесің. Ең бастысы, соған жететініңе сенесің. Солай ғой? Yeah. Міне, біз бәріміз де соған тілектеспіз. Иә, рахмет. Олар үш қыз, әпкелі сіңілі, бір-бірінің шашын өріп, бір-бірінің көзінің жасын сүртіп, өсіп келеді. Ертеңге олар есейеді, бір-бір үйдің шырағын, бір-бір үйдің түтінін түтетеді. Иә, бала әкесіз де, анасыз да өсуі мүмкін. Бірақ баланың толыққанды қоғамның мүшесі болуы үшін айналасындағы адамдардың, сол қоғамның қамқорлығы қажет. Айналаңызда сондай жандар жүрсе, қарап отырмаңыз, қарекет қылыңыз. Қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар. Бүгін хабарға келген дұрыс болды ма? Бір иә, дұрыс болды. Не ұнады?
адамдардың қамқорлығы, жақсылық жасап атқандары жаңағы. Докторға барсам деп отырмын ғой, соған кішкене де болсын жол ашып бердіңіздер. Рахмет сіздерге. Кішкене болсын үміт отын жағып бердіңіздер. Рахмет деп рахмет деймін көп. Үлкен рахмет. Саған да рахмет. Арманыңа жет. Рахмет аға.